Ұяшық дегеніміз не, және оны қалай құрамыз? Ұяшық деген, мына Қанішер Назарбаев Тоқаев жүйесіне қарсы жасырын түрде күрес ұйымдастыратын қозғаушы күш, ядро сопротивления. Бұл жүйені бейбіт жолмен кепілді түрде құлату үшін бізге небәрі 4000 ұяшық құру қажет. Әр ұяшықта орташа есеппен 5 адамнан деп есептесек, біреуінде біреу, біреуінде 7, біреуінде 10. Ол 20 000 ұяшық өкілдері. Міне осы ұяшықтардың алдында тапсырма, жасырын түрде жұмыстарын жасап, митингіге кепілді түрде 100 000 адамды шығару, сондай-ақ 5000 полиция қызметкерлерін қару-жарақпен халықтың қатарына өткізу. Міне осы полиция қызметкерлері жаңағы митингіге шыққан халықты қорғайтын болады. Ұяшықты құру оп-оңай. Телеграмнан создать чат-группу деп чат ашасыздар. Сол чатқа өздеріңіздің сенімді адамдарыңызды қосасыздар. Сондай-ақ штаб өкілдерін Заманбек Тілеулиев, Елдос Нәсіпбековті қосасыздар. Сіз бен бізден басқа ұяшық ашқаныңызды ешкім білмейтін болады. Ұяшықтар бір-бірімен байланыспайтын болады. Олардың барлығы жасырын түрде тек қана штабпен жұмыс жасайды. Міне осылай ұяшықтардың арқасында біз бейбіт жолмен тек белсенді әрекеттің арқасында жүйені құлатамыз. Белсенді болыңыздар, ұяшық құрыңыздар, штабқа байланысқа шығыңыздар. Алға Қазақстан!